сәлеметсіздер оқушылар оқушылар осы видеоға лайк басып подписаться басып қойсаңыздар біліп жүремін көп видео шығарады молекула ол заттың ол заттарды құрайтын ұсақ бөліктер судың ең ұсақ бөлшегі судың молекуласы қанттың ең ұсақ бөлшегі қант молекуласы молекулалар неден құралған барлық молекулалар мен атомдар деп аталатын одан да кіші бөлшектерден құралады атомның жүзден астам түрі белгілі әлемде барлық нәрселер осы атомдардан тұрады молекула үш атомнан құралған екі сутегі атомы және бір оттегі міне екі сутегі молекула неден құралған десе осылай жауап бересіздер молекула үш атомнан құралған екі сутегі атомы және бір оттегі атомынан атом грекше бейтін деген сөз Атым. заттың химиялық жолмен бөлінбейтін ең сақ бөлшегі молекула жай немесе күрделі заттардың құрамы мен химиялық қасиеттерін сақтайтын ең ұсақ бөлшегі барлық денелер өте ұсақ көзге көрінбейтін әрі бөлінбейтін мәңгі қозғалыста болатын бөлшектер атомдардан тұрады деген болжам айтты грек философы демокрит атомдар мен молекулалар оттек атомы оттек молекуласы су молекуласынан тұрады сутек атомы су молекуласы су тек молекуласынан тұрады оқушылар біліп жүремінге жазылыңыз лайк басыңыз